Так, папа, мен сізден бірдеңе сұрайын деп едім. Өй, не істеп отырсыз? Папа, деген бірдеңе жөндеп атырмын. Маған қарай қараңызшы, қате барысыңызды бұрып. Е, балам, не істеп тұрсың? Өшіріп отың деген. Мына механизмнің барлығын құртып жібересің қазір. Ой, иә, өшірдім. Не болып қалды мынау? Нені жасап жатырсыз? Бірдеңе құрастырып жатырсыз ба? Е, мынау деген адамдарды қинайтын новый құрылғы ғой. Адамдардың жанын шығаратын құрылғы ғой мынау деген. Егем, өзіңіздің атыңызға сай екенсіз ғой. Не ғой мен деген далаға шығайын деп едім. Сіздің мотоциклыңызды алсам бола ма? Е, өртеп жүрмеші деп. Е, тип мойкаға апарып кел, сосын барып аласың. Ар жақтағы гаражда тұр, барып қарай берсең болады. Мені сосын мазалама. Иә, жақсы, түсіндім. Адамды қинайтын аппарат создавать етіп атырмын деп, кәдімгі елі жүргізуші деген атына толығымен лайық қой. Ендеше бүйтіп мына жаққа барып көрейік те, мына жақтарда деп еді ғой да. Е, мынау ма? Мынау ғой гараж. Иә, гараж деген осы ғой. Қай сал көрейік папаның деген. Гаражына кірмей келді көп болды. Е, мынау папаның точно гаражы ма? Неге мынау не гүлді гараждың ішінде тек қана бір машин тұр? Мен түсінбедім. Мынаны қараңдар. Е, мынау жаман өртеніп отыр ғой, мынау мотоциклі бар ғой. Е, папам қызық бар ғой. Не гүлді гараж ба? Бірақ та бір не гүлді гараждың ішінде тек қана бір мотоциклі бар ғой. Қай сал айдап көрейік. Ё-моё, скорость не бәле, мынаны құрсын кішкене скоростын басып қояйын. Не дегенмен жердің астында жүрген жоқпыз ғой біз. Охо, мынаны қараңдар. Е, мықты ғой екен папаның мотоциклі. Айтпақшы достар, егер де сіздер шын өмірлеріңізде мотоциклға мінгіңіз келсе, дәл қазір төмендегі қызыл подписка кнопкасын басып, арна тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Әрине, ел жүргізушінің мотоциклін мінбейтін шығарсыз, бірақ та мотоциклге отырып көруіңізге шансыңыз көбейеді ғой. Ей, сен қайығыңа қарап кетсің, ей, оңбаған, мұнда кеші сен. Әне, саған көрдің бе, менің мотоциклімі дікең адамның барлығы да өртеніп кетеді. Әкші достар, сіздерді дікең етпей арнаға тіркеліп лайк басыңыздар. Әйтпесе, менің мотоциклімі дікең еткендердің барлығы да өртеніп атыр. Дәй, мен деген айтпақшы қалаға қарай кетемін деп едім ғой. Дәй, жақсы, ал ендеше қалаға қарай бара берейін де. Ел жүргізушінің баласы болсаң, осы ғой, басасың ғой, мотоциклінен мініп ал. Дәй, сен кетіңдер, жолдарыңды беріңдер маған. Дәй, кеттік. Емес, мен не пәлен, алдымда деген біреуді көріп тұрмын ба? Е, мынау күнде құттай болып отыр. Ойбай, мүмкін емес. Тоқташ, тұршы, мынау кім бала мынауың? Е, мына бала деген тоғыр батыр ма, бірдеңе болып отыр ғой. Ұшып келіп барлық скоростымен кіріп кетіп едім, дымдыра сай алмай алдым бар ғой. Менің мотоциклімнің күш жетпей қалды, ананы езіп кетуге. Тек жасал, давай тағы да езіп кетемін. Мен сені бар, мынау кімнің баласы екен? Ауа мәссаған. О, езіп кеттім. Мана неге онда бірінші қақ біткен кезде езіп кетпедің? Мә, мынау езіп кетсем де тірі ғой. Мынаны қараңдар достар, ондай бола ма не? Тек жасал, тағы да еземін бар ғой. Енді барлық скоростымен келемін. Мәссаған достар, көріп отырсыздар ма? Мына балақай дегені қашып бара тұр ма, бірдеңе істеп отыр ғой мынау. Ей, сен не менен қашқың келе ма сенің? Қазір көрсетемін мен саған бар ғой. Тағы да бір айналып білейінші, ендігі жолы барлық скоростты қосам, мен деген қалада барлығын өртеп жібермес үшін скоростымды басып қоятын едім. Бірақ та деген қазір скоростың барлығын да қосам бар ғой. Мен көрсетемін саған қазір, көрсетемін мен саған бар ғой. Кеч, ал өзіңнің лучший машинамды шақырып алайын да, кетіңдер жолдан, қазір барлықтарыңды да жайпаймын мен. Кетіңдер, ал мындай кел, ал міне мында кел. Е, мынау не пәле, сен найзағай шығып тұр ма? Мәссаған, мен тағы да өте алмай қалдым ғой мына баладан. Е, мәссаған, мынауың не пәле, және де мынау ненің найзағайы мынауың? Е, мен ұшып келдім, бірақ та мына жақта деген бір бала тұр еді, оған дым да жасай алмай қалдым. Мынаны қараңдар, ары қарай өте алмай жатыр. Мен деген барлық газға полный скоростьпен басып жатырмын, бірақ та ана балақай әлі тұр бар ғой. Мүмкін емес, мынау кімнің баласы сондай? Қасына барып сұрайыншы, жайлап кетіңдерші сендер, көздеріме жыпылықтай бермей. Қасына барып сұрап көрейін қазір, онда жайлап оттарыңды өшірейін де. Ей, тоқташы, сен балақай, сен кімнің баласысың? Мен сенен сұрайын деп едім, неге менің отым сені алмады? Ә, мен деген Акваменнің баласымын ғой. Мен деген Акваменнің баласымын дейсің бе? Ей бала, мен саған не айттым? Мәссаған папа, мен саған үйден алысқа кетпей дедім ғой. Не істеп сен мына жақта? Кеттік жүрерсің, үйге тезірек, және араласпа какой то бір балдармен. Е, вообще-то мен саған какой то бір бала емес пе? Мені болды, кеттік, жүр кеттік. Ендігі әрі деген құрлыққа қарай шығушы болма, біз деген судың астында өмір сүруіміз керек. Шықпа вообще, түсіндің ба? Жүр кеттік, давай бір мемерге жүр. Мәссаған, мынау қай жаққа қарай кетіп қалды? Тезірек қарайыншы, мен бар ғой. Ойбай, мен деген көп тұрып болған сияқтымын, чота бар ғой. Так, давай балай барламыз, олар жаңа осылай кетті ғой. Е, мә, қай жаққа қарай кетіп қалған мыналарың? Е, мәссаған, неужели мыналар деген дата болған тез жүре ма не? Мынаны қараңдар, мен неқтан вообще таппай қалдым, олар да бар ғой. И ма, ей туристтер, ей қорықпаңдар, қорықпаңдар. Ой, осы жының бет елі жүз үшінің баласы болсаң бар ғой. Адамдардан бір жөнін сұрайын десең, алының барлығы да қашып кетеді. Е, тоқташы, айналайын, мындай кеші фиолетовый футболкадегі ақ күшімді қолдану керек болды. Мәссаған, тоқта давай. О, тоқтадым. Е, братан, мен сенен бірдеңе сұрайыншы, затты көрдің бе? В общем, Аквамен және оның баласын көрдің бе? Ойбай, олардың кімдер тағы да білмеймін, мен танымайын, кетші, жіберші мені. Е, олар деген біреу үстіне оранжевый киім киіп алған, ал екіншісі деген құтақандай бір малиш қой. Олар деген тіп-тіке суға қарай кіріп кетті, енді жіберші мені. Е, жақсы, мынау точно
erkek pa kadimgidey menden degen kut tüskünçe qorqtu qoy. Ek men degen aytpaqshi endi mana mashinim men suvdin asına kirsem bir ne boladı eken ha? Bir denge bolmay meken bir apasına bir denge bolmay meken. Ek bilmeyim al dostlar davaytika kirip körek endişe. Al kettik al ne boladı eken öz köligime asına kirsem. Ey dostlar ne bolup ketti? Menin degen motosiklim suvdin asına tüsip ketti biraq da men degen özimnin köligimnin içine min almay atırım bar qoy. Onday bola ma ne mananı qarangdar suvdin asında degen menin motosikl örtenip atır biraq da men degen mashinime min almay atırım nege onday? Ey sen kimsin sen ye? Ey sen jañağa bala emessin ba jañağa balasın qoy sen degen istemişsin biraqta? Ey men sendernin arttarından bargam özimnin motosiklimme suvdin asına kirip suvdin asına kirsem osı mine? Me qalayşa ye senin köligin degen senin motosiklin qalay motosiklinin otu suvdin asında janıp tur e? Kimnin balasısın sen? Ha men degen eles jürgüzüşinin balasımın qoy mınau degen körip turgan mashinin degen eles jürgüzüşinin motosikli qoy. Me onday bolat dep oylamaptım bar qoy. Bazar joq sen suvdin asında senin otın janıp tur e? Bazar joq e? Paide ol otu men özimde jandıra alam. Opa na mine mineke osılay mine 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 mine. Daşı men degen suvdin asında ot şaşalam ne degen men mınau degen eles jürgüzüşinin balası olan soñ menin osınday küşterim bar qoy. Bırak da men degen älderde küşimde degen bar qoy barlığan ketirmes üçin degen küşimnin barlığın qoldanbaymın egerde küşimnin barlığın qoldansam bilmem biz degen älemnin barlığını örtep jiberimiz mümkün. Qoyşı sende degen sonday küş bar ma ne şınımen? E äreyne küşim bar qoy menin onday degen. Көрсетейін бе? Е, көрсетші мә, мен сенің күшіңді көргім келеді кәдімгідей. Ал дайын бол кішкене мына жаққа кетейін да мен деген. Е, сен мен деген бір нормальный жерге апара алмайсың ба? Мына жер неге балшық па, суың боқ па? Конечно, апара аламын жүр артымнан ер. Давай кеттік. О, мәссаған мынауың енді басқаша әңгіме бар ғой. Мынаны қара, мына жақта су деген топ-тұнық көккімбек бар ғой. Қазір мен саған көрсетемін барлық күшімді. Енді барлық күшім емес, 70% күшімді шығарып көрсетейін да мен саған. Не дегенмен 100% күшім деген барлығын өртеп жібереді ғой. Ал кеттік. Bir, iki, üç, yaa. Aa, mineki, men degen mınaqtan degen bir talay su degen buruq aynaldırıp jürgen ba men? Eymayt, bratan, sen ne istedin e? Özinin otıñdı şıgarıp mınaqtağı muhittin barlığın eritip jiberdin be? E, bilmeyim men degen barlıq küşimdi qoldanbağan sıyaqtı edim, tak şto qalu kerek şıgar mınaqta degen. Davay endişe qarap körek artıma minçişsin. Kettik davay, otır artıma qarap körek jaylap. Davay kettik al men özime qızıq bolıp tur. Men degen natura barlığın da eritip jibergen ba? Mınanı qaraңыздар достар, сіздер деген байқамай отқан шығарсыздар, бірақ біздер деген дәл қазір қай жермен жатқанымызды білесіздер ме? Мен деген мына жақта деген су болған ғой, мына жақта су. Мінекей достар, мынаны қараңыздар, мынау деген білесіздер, мына жерде мынау деген обычно су-су болып отыратын жер еді ғой. Мынаны қараңыздар, енді қалай келе жатырмыз. Мынау деген мен деген почти судың астында кетіп бара жатырмын бар ғой. Мынаның барлығы да еріп кеткен. Ё-моё, мынаны қараңыздар, судың астында мынандай жер бар деп ойладыңыз ба? Жерде деген кетті, мынау не акулалар ма өліп жатыр. Мәссаған достар, біздер деген случайно өлтіріп тастаған жоқпыз ба барлық? Давай деп басқа жағын қарап көрейік. Тек бәлкім тек осы жерін еріп жіберген шығармын мен деген. Ё-моё, мынаны қараңдар, судың деген мынандай болатын, сіздер жалпы біліп бердіңіздер судың асты осындай болатын. Егер де деген сіздің шомылып жүрген теңіздеріңіз еріп кетсе, теңіздің астында мынандай заттар бар екен білесіз бе сіздер достар? Мәссаған кәдімгідей қызық екен бар ғой. Мә, мыналар не пәле тағы да? А, мынау аэропорт жақ қой мынауың деген. Давайте басқа жақтарды қарап көрейік, маған қызық кәдімгідей. Ей, папаң құлағы не пәле мынау? Менің суым неге өртеніп кеткені? Оу, дельфин брат, бірдеңе деші сен, не болғанын білесің бе? Ех, білемін, бір бала деген судың астына кіріп, өзінің үстінен отты шығарып, судың барлығын ертіп жіберді. Мынауың не сонда, еле жүргізушінің баласы ма? Еле жүргізушінің баласында мынандай күш бар деп кім ойлаған? Мынаны қараңыздар, менің деген тым жақсы мұхитымның, тым жақсы теңізімнің барлығын да ертіп жіберді ғой мынауың. Мүмкін емес. Сіздер жалпы өздеріңіз көріп тұрсыздар ма? Міне, мынаның барлығы да ертіп жіберген, еле жүргізушінің баласы бар ғой. Міне, бұрын деген мынаның барлығы да су еді, мынау жағалау еді. Қазір барлығын да ертіп жіберген құрлық болып қалған барлық. Мәссаған достар, мынаны қараңдар, біздер деген қандай жерге тап болдық. Судың асты кәдімгідей әдемі екен ғой да. Егер де мынаның барлығын су басып жатса, ол одан да әдемі болатын еді. Мен деген мына жақтан деген корабльді, самолет тауып алдым. Ё-моё, ойлап қараңыздар. Мынаны көріп тұрсыздар ма? Мінекей самолетті көріп тұрсыздар ма? Мына самолетті. Мен мына жерде тұр, мына самолетті қараңыздар. Ема, судың астында деген мынандай неңгілі самолет жатқан ғой. Сіздер көріп пе едіңіздер? Көрдіңіздер ме? Егер де мен судың барлығын ертіп жібермесем, судың астында мынандай самолет бар екенін ешкім де білмейтін еді. Мынаны қараңдар, бұт шыққан самолет жатыр судың астында. Базар жоқ. Ей, мәссаған достар, мынаны қараңыздар. Мынақта деген, короче, мына жерде ештеңе жоқ, бірақ та мына жер су болып жатыр. Мәссаған мүмкін емес е. Походу деген менің күшім барлық жерді ертіп жіберуге күшім жетпеген сияқты ғой. Мынаны қараңыздар, мынақта деген мынандай гранит сабар кәдімгідей. Емайт, база жоқ, значит менің барлығына да менің күшім жетпеген сияқты ғой. Мынаны қараңыздар, мынақта деген барлық жерде су бар, база жоқ.
Значит, мен деген барлық жерде ертіп жібермеген мен, базар жоқ, мақта деген сөз жоқ, бірақ та менің деген менің де күшімнің пределі бар екен ғой. Ема, енді не істейсің, братан? Мынаның барлығын орнына келтіре аласың ба? Ема, мен келтіре алмаймын ғой. Қой, давай мен бастым. Папаңа менің атымнан сәлем айт. Давай, Акваменнің баласы, мен бастым. Если что, мені біреу көріп атса, мені жоқ деп айтсының ба? Давай мен кеттім ал. О, қаштым, қаштым, қаштым. Бомбаған менің балам қайғыра кетіп қалған. Балақай, сен кімсің әйе? Менің балам жабжаңғана осы жерде жүрді, қайғыра кетіп қалды ол, айт давай. Мен білмеймін, мен білмеймін. Маған өтірік айтпай-ақ қойшы, айналайын мен бірден білемін өтірік айтып тұрғанды. Әне, сіз менен сол жаққа, сіздің ана оң жаққа кетті, әне ар жаққа қарай кетті. Жақсы бала екенсің, қазір өзімнің баламды ұстап алайын бар ғой. Мына бала деген қатты құтырып кетіпті, орнына қойып тастау керек маған. Кеттік ал, давай. Міне жүр екенсің ғой бала, қаймында кел. Менен қашып кетем деп ойлама. Точно менен қаша алмайсың бар ғой, басқасынан қашсаң да мында кел, мында кел, мында кел. Сен оңбаған бір жаманы деген менің мәншірме мініп алыпсың да бір жаманы. Қазір мен сенің ізіңнен қалмай басамын бар ғой. Мені көріп тұрсың ба, менің мотоциклымнан от басқаша шығады. Так что мен деген саған қарағанда кішкене деген тезірек жүремін. Қазір саған жетіп алам. Ойбай, мынауың алдап қояды, мен алдақпайтын ау бар ғой. Ақ балам, мында кел. Мәссаған, менің папам жынданып отыр, тезірек қашып кетейін мен. Мен жынданып атсам менен қашатын амалың дұрыс емес екен, өзің біліп тұрсың неге қашқың келеді енді. Наны қараш, оңбаған сен несі тастадың, судың деген барлығын ертіп жіберіпсің бар ғой. Наны қараш. Жоқ папа, сіз қателесесіз, мен барлығын ертпедім, ар жақта тағы да қалған ермегендер. Оңбаған, мында кел. Сені мынаны қараш, мынаны дұрыстап тұрып тәрбие беру керек екен саған бар ғой. Қазір деген мұхит теңіз еріп кеткен, теңіздің астында жүгіріп қуаласпа ойнап бара жатқанымыз қалай кетті кәдімгідей. Тек қайғыра кетіп қалды мына бала. Тек достар, мені папам көрмей тұрған кезде тезірек басқа жаққа қарай тығылып қалайын да. Давайте, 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 қайқа қарай тығылсам болады. Лучше деген мен деген мына жерден шығып кетейін де судың астынан, еріп кеткен судың астынан шығып кетейін де. Опа, мына жақта деген какой-то бір тастар ма, бір жер бар, осы жаққа қарай тығылып қалайыншы мен папамнан. Оңбаған, қайықта жүр мына оң. О, мен көлік. Мына оң деген өзінің мотоциклін лақтырып кетіп қайқа қарай кетіп қалған мына оңы. Қымақ, жақсы, мен өзімнің мотоциклімнен сұраймын. Мотоцикл, менің балам қайқа қарай кетті. Тіпті аспанға қарай секіріп кетті. Жақсы, үйіңе қарай бара бер мотоцикл, мені оқыттың ба? Иә, мен сізді оқыттым. Давай баса бер үйге қарай, тіпті жол тауып бар. Кеттім ал, мен деген өзімнің мотоциклымды жібердім. Ары қарай іздеп бастаймын, өзімнің баламды бар ғой. Менің мотоциклім, менің балам осы жаққа, жоғары жаққа қарай секіріп кетті деп еді ғой да. Мынаның қай жерінде енді ол? Жақсылап іздеп көрейік. Жоғары жаққа шықса ол явно деген судың, еріп кеткен судың астынан шыққысы келген ғой. Қайда бару мүмкін екен? Бір жаманы өзіңнің балаң да, еще деген өзіңнің балаң болғанда да мені алдап қояды ғой. Мәссаған, мына жүріспен мені деген папам тауып алады ғой. Ана қараңдар, ар жақты қарап жүр. Ендеше деген осы моментті пайдаланып, мен деген тағы да басқа жаққа қарай секіріп, басқа жаққа қарай тығылып қалайыншы, орнымды ауыстырып алайын, тағы да аяққа талса болады енді мен. Давайте, мына жақта не пәле? Білмеймін, мына жақта деген жота маған не беремін, мына жақта тығылуға бар ғой. Міне мына жақта деген екі тастың арасына тығыла салайын. Міне осы жақта екі тас тұр екен, осы жаққа қарай кіріп, осы жаққа қарай тығыла салайық, орнымды ауыстырып алғаным жақсы оған сияқты да. Мына жақта да ешкім жоқ. Мен бір иіс сездім. Мәссаған, менің балам жабжаңғана осы жақта болыпты ғой. Менің мотоциклім менің баламның қайда екенін білген сияқты. Ол деген сен айтшы, мына жаққа қарай тығылған, бірақ та ол жерден тығылып тағы да басқа жаққа қарай орын ауыстырып кеткен. Және де ол деген орнын деген кідеті осы жерлерге арай ауыстырған. Қайда? Балам, кімнен тығылсаң да менен тығыла алмайсың. Қазір дұрыстап іздейік. Достар, менің папам жабжаңына қасымнан өтіп кетті ғой. Давай, ойбай, ненің парашюті мынау, жындым ба мен? Давайте, дальше кете берейік. Осы жақтардан бетіп мынаққа қарай секіріп кетейік те. Осы жерге, міне осы жаққа қарай тығылайықшы енді. Бір парашюттің ба, бірдеңенің ашылғанын көріп қалдым. Значит, сен деген балақай осы жақтарда жүрсің ғой да. Енді мен сені өткізе алмаймын бар ғой көзімнен. Қай жерде жүр екенсің сен? Балақай, мында кел, мен сені тауып алдым. Қашушы болма менен, қаша алмайсың сен бар ғой менен. Тұр давай, жат. Айтасың енді маған? Папа, кешіріңізші, барлығы да мен ойлағандай болған жоқ бар ғой. Мен білмеп едім өзімнің күшім деген мұхиттың барлығын ертіп жібереді деп. Оңбаған, сол үшін бізге деген күшімізді білдіртпей жүру керек, түсіндің бе? Мен қартайып өліп өлейін деген кезде сен менің орныма келесі елі жүргізуші боласың, мынандай болып жүрсең. Мынандай әрекеттеріңмен мені елі жүргізушілердің атағын позор дейдесің ғой сені. Мен деген шынымен де сіз келесі елі жүргізуші болғым келеді, бірақ та мен деген әлде де өз күшімді басқара алмайтын сияқтымын. Жарайды балам, сен де мені кешір. Егер де мен саған көп уақыт бөлсем, мынандай болмас еді. Өзімнің бір какой-то бір құрылғымен көп уақыт алып кеттім.
Давай кеттік көлікке қарай отыр, үйге қарай барайық. Суды уайымдама, акваменнің күші жетеді судың барлығын орнына келтіруге. Өзім кінәлімін саған көп уақыт бөлмеген. Енді, кеттікші үйге. Бірақ та бір акула бар еді, сол өліп қалып еді, соны жей салайықшы. Иә, жақсы, кеттік, давай, артымнан ер.